Сәлем достар, мен Фазендадамын. Фазендадағы қайнілерім мен жолдасыма сұрақ қоямын. Сіздер дайын болыңыздар. Неше жастасыз? Жасым 33-те. 23-те. 19 жастамын. Неге Фазенда? Енді біріншіден қазақтың қанына сіңген кәсіп қой. Екіншіден енді атам айналысқан кәсіп, әкем айналысқан кәсіп. Ауыл шаруашылығын дамытып, мал өсіру. Ата-бабамыз мал шаруашылығымен осы фазендамен айналысып келе жатыр бұрын. Содан кейін өзімізге ұнайды мал шаруашылығы. Фазендадағы ең оңай жұмыс қандай? Оңай жұмыс жоқ бұл жерде. Жылқыға барып дегендеп келу. Ең оңай жұмыс айта алмаймын. Ең қиыны? Ең қиын уақыт. Жұмыс деп айтпайын, уақыты бар, ол шөп, малдың азық шөбін дайындау. Қойдың қиын ойған, қыс мезгілінде. Бәрі қиын ба сонда? Ақша оңайшылықпен келмейді ғой.